Армысыздар, құрметті көрермен, Алматы қаласының бойтұмарына айналған көрсең көздің жауын алатын көрікті жерлері мен рухани байытатын көне тарихи ғимараттарына саяхат жасауды жалғастырамыз. Егер сіз шаһарымызға алғаш келген мейман яки турист болсаңыз, бұл бағдарлама сізге көмекші құрал болмақ. Балалық шақтан бері танысты. Уақыт сынынан өткен игі дәстүр. Ақсайнан. Армысыздар, құрметті көрермен, Алматы қаласының бойтұмарына айналған көрсең көздің жауын алатын көрікті жерлері мен рухани байытатын көне тарихи ғимараттарына саяхат жасауды жалғастырамыз. Егер сіз шаһарымызға алғаш келген мейман яки турист болсаңыз, бұл бағдарлама сізге көмекші құрал болмақ. Біз әдеттегідей қаламыздың сұлу болмысын тамашалаудан және оны сүйікті көрермендерімізбен бөлісуден жалықпаймыз. Өткені Алматы Қазақстандағы барша жұрттың арманына айналған ару қала. Бұл шаһарға бірінші рет табаныңыз тиген сәтте-ақ бірден ғашық болып қалуыңыз бек мүмкін. Тіпті осы қалаға тұрақтап мекендеп қалуды құп көресіз. Алматыда екі үлкен вокзал бар. Бірінші және екінші. Қаладан шеткерірек орналасқан вокзалдың алғашқысы Алматы 1. Бірінші Алматы теміржол вокзалы. Шаһарымыз Алматы емес, Верный атауымен аталған тұста вокзал құрылысы салынуы қажет болды. Сол кездегі қала басшылары транспорт инфрақұрылымы пайда болмай, қаланың дамымайтынын түсінді. Сондықтан Түркістаннан Сібірге дейін теміржол тарту идеясын одан ары қолдады. Жалпы тарихтың есебі бойынша Алматы бірінші теміржол вокзалының іргетасы 1939 жылы қаланды. Дереккөздерге жүгінсек, бастапқыда қала экономикасын дамыту үшін көлік инфрақұрылымына көп көңіл бөлінген. 1929 жылдың 29 шілдесінде қалаға алғаш локомотив келуі айтарлықтай жаңалық болды. Содан соң қаланың бас жоспарына сәйкес Алматы 1 теміржол станциясы, әуежай, тастақ және басқа аудандарды қосып ала отырып, қала ауданын кеңейту қолға алынды. Кейіннен Алматы 1 теміржол вокзалы ғимараты ұлғайтылып, күрделі жөндеуден өтті, көлемі кеңейтілді. Тарихтың сарғайған парақтарын ақтарғанда бірінші теміржол бекеті 1929 жылы ашылғанын, екінші теміржол бекеті 1939 жылы салынғаннан хабардар болдық. Дәл осы тұста астынсыза отырып айта кететін бір жайт бар. Ол бірінші теміржол вокзалы ғимаратының бүгінгідей жайнап жайқалуына қазақтың қайсар тұлғасы, кезінде мемлекетіміздегі ең бірінші адам Дін Мұхамет Ахметолының қолтаңбасының қалуы. Құрылыс жобасы барысында Қунаев өзі жұмыстың басы қасында болып, толықтырулар мен өзгертулер енгізіп отырған. Алма-Ата бірінші вокзалының ішіне енбес бұрын орналасқан жеріне назар аударғымыз келеді. Өйткені үлбіреген жібектей нәзік, айдай ажарлы сұлу қыз кез келген жанды еріксіз сүйсінте алатынындай, әдегенде Алматы бірінші вокзалы өзінің көрікті етіп жасалғандығымен көзге түседі. Ғимарат алдындағы алаң кең, әрі мұнда демалып отыратын орындықтар қойылған. Жанға сая жасыл желекпен тараған таза ауада тыныстап отырған адамға ерекше қуат сыйлайтындай. 2018 жылдың қараша айында вокзал алды алаңының қалпына келтіру жұмыстары аяқталды. Көгалдар кеңейтіліп, 40-тан аса ағаш отырғызылды. Дәл осы алаңның хақ төрінде биік ескерткіш мен мұндалап тұр. Ол Қазақстанда кеңес үкіметін орнату және нығайту жолындағы күрестің көрнекті басшысы, республиканың мемлекет қайраткері, кіші әлем саяхатын жасаған жиһанкез, қазақ даласындағы алғашқы туризмге жол салушы Алибей Тоғжанұлы Жангелденнің құрметіне қойылған ескерткіш. Алматы бірінші вокзалының қақ төрінде олд жанашыры Алибей Жангелденге орнатылған ескерткіш бар. Азамат соғысы ардагеріне айналған мүсін 1975 жылы бой көтерді. Еңбектің авторлары Санжар Досмаған Бетов пен Ольга Прокофьева және тұғыр суретші Шотаман Уәлихан. 1976 жылы бұл жұмыс Қазақ КСР мемлекеттік сыйлығын иеленді. Айтулы ескерткіш вокзал алды алаңының архитектуралық ансамбліне кіреді. Революция ардагерінің мүсіні бойымен толық бедерленген, әрі қоладан құйылған. Биік қара габро гранитінен тұрғызылған торға орнатылған. Мүсін бейнесі сенімділік пен еркіндікті бейнелеп, жалпы биіктігі 11 метрді құрайды. Ескерткіш бетінде Алибей Жангелденнің есімі ойып жазылған. Ал бүгінгі Алматы қаласында орналасқан Алматы бірінші темір жол кешені ғимаратының жоспарлау жұмысы осыдан жарты ғасырға жуық уақыт бұрын жүзеге асырылды. Сізбен біз көріп тұрған Алматы бірінші вокзалының құрылыс жоспары 1974 жылы басталып, 1976 жылы аяқталған. Бұл мекеме азаматтық және қоғамдық сәулет құрылысы болып табылады. Вокзал ғимаратының құрылысы 1976 жылы аяқталған, әрі сол кезеңде шамамен тәулігіне 6,6 мың жолаушыға қызмет көрсетуге қауқар жеткен. Ғимарат сырт көрініші жағынан қарағанда кеңес заманы сәулетінің үлгісі іспетті. 1970 жылы пайдалануға берілген. Бір қарағанда Алматы әуежайына ұқсас болған. Құрылыс заманауи архитектуралық формасымен ерекшеленеді. Ал ғимарат құрылысы технологиялық талаптарға сәйкес вокзал қызметтері мен өзге қажеттіліктерді үйлестіруге мүмкіндік береді. Есіктен енгенде алғаш көзге түсетіні кең әрі биік күту залы. Оның оң жағында эскалатор, сол жағында екінші, үшінші қабатқа көтерілетін баспалдақ бар. Алматы бірінші вокзалының ішіндегі негізгі күту залында тұрмыз. Мұнда тәулігіне 8,000-ға жуық адамға қызмет көрсете алады. Касса вокзалдың бірінші қабатында, ал екінші, үшінші қабаттары транзитті күту залы мен тұрмыстық орындар, мейрамхана, тағы басқалар орын тепкен. Жерасты қабатында сақтау камералары, кафетерия, мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған арнайы бөлме бар. Жолаушылар платформасы вокзал жерасты жолының салынуымен байланысты. Алматы бірінші темір жол вокзалы тәулігіне орташа есеппен 2,5 мың жолаушыға қызмет көрсетеді. Бекеттің алдында қоғамдық көліктермен қатар жаяу жүргіншілерге арналған жолдар бар. Мұндағы поездар Нұрсултан, Ақтөбе, Қостанай, Қарағанды, Павлодар қалаларына бағытталады. Сондай-ақ Алматы 2-ші вокзалынан поездарда келіп жатады. Оның ішінде транзиттік Новосибирск, Ташкент, Семей, Қызылорда, Новокузнецк, Бішкек бағыттарына қатынайды. Алматы 1-ші вокзалының перронында тұрмыз. Мұнда негізгі 3 жол торабы және 2 платформадан тұрады. Вокзал аумағында ақпараттық бөлімдер, түрлі терминалдар, банкоматтар, электронды тақта жұмыс жасайды. Билеттерді сайт жүйесінен пойыз жүруіне 2 сағат қалғанда сатып алуға болады. Ел ішінде билет құны 7 жасқа дейінгі балаларға тегін, 7-15 жасы аралығындағы балаларға 50% жеңілдікпен сатылады. Қосымша қызметтер, автоматтар, ата-ана мен бала бөлмесі, шаштараз, дәріхана, мейірбике бөлмесі, мейрамхана, дүкендер іске қосылған. Сонымен қатар, бейне бақылау қызметі мен кезекші полиция қызметі тәулік бойы жұмыс жасайды. Алматы 1-ші теміржол вокзалында номер 1, 2, 18, 30, 33, 34, 36, 114, 135-ші автобустар мен номері 7-ші троллейбус жүреді. Адамзат баласының игілігі үшін қызмет ететін барлық мекемелер, оның ішінде біз тілге тиек еткен теміржол вокзалдары ресми мемлекетіміздің айнасы іспеттес. Елімізге аяқ басқан туристерді өзімізге жыл сайын келетіндей етіп баурап алу үшін осындай нысандарымызды гүлдендіріп, шаһарымызды дамытып, жайқалту үшін жұмыс жасауымыз қажет. Ол әрі тазалық, әрі әдемілік болса, ең бастысы Қазақстан оқ бойы озып тұрған мемлекеттер қатарынан көрінеріне еш күмән жоқ. Ендеше Алматының көрікті жерлеріне ерекше құрметпен қарап, көздің қарашығындай сақтауға, өсіп өркендеуіне үлес қосуға атсалысайық. Әр қаланың өзіндік бойтұмары болады. Біреуінің зәулім сәулет ғимараттары болса, енді бірі таңғажайып табиғатымен, қызықты ойын-сауық орталықтары, дәмді тамақтану орындарымен ерекшеленеді. Айта кетерлігі Алматыда осы аталғандардың бәрі бар. Алайда сырттан келген қонақтың көзіне бірден түсетіні қала аралық қозғалыстың көзі саналатын және логистикалық байланыстың бірі әрі қолжетімді түрі теміржол вокзалы. Ғимараттың сыртқы көрінісі, қызметкерлердің сыпайылығы, қозғалыстың ыңғайлылығы, жүктерді жылдам тасымалдау сияқты көптеген қызмет түрлері қалаға алғаш келген адамды бейжай қалдырмасы анық. Қаламыздағы айрықша сәулетімен өзіне тартатын ғимараттың бірі 2-ші теміржол вокзалы. Мекеменің алдындағы көздің жауын алатындай гүлмен көмкерілген алаң мен ескерткіштер бірден нысанаға ілігеді. Алматы 2-ші теміржолы Абылай хан көшесінде орналасқан. Вокзалдың тура алдында Қазақ хандығының 18-ші ханы Абылай ханның ескерткіші құшақ жая қарсы алады. Қазақ жоңғар соғысында ерлігімен көзге түскен Қазақ ордасының тарихындағы ең ұлы қандардың бірі 1771-1781 жылдар аралығында билік құрған Абылай хан бейнесі өзінше сомдалған. Үстіне Асем Шапан киген кесек тұлғалы Абил Мансордың тұлпарға қонып, оң қолындағы қамшысымен оңтүстікті нұсқап, сол қолымен жүгенді тартып тұрғаны айқын бейнеленген. Ескерткіш 2000 жылдың 16 желтоқсанында орнатылды. Қаз шеберлердің қолынан туындаған сәулет өнері бағалы туындылар қатарынан табылады. Қалаға кіргендерге айбарлы, батыл, өзіне сенімді қазақтың бейнесін көрсете алатыны айдан анық. Сондаяқ теміржол вокзалының алдынан ғимаратқа тамсана қарап тұрған қазыналы қарттардың мүсінін көруге болады. Қария қонақты құшағын кең ашып, қарсы алуға әзір тұрса, күйеу анамыз қолында кесе ұстап, мейманға дәмін ұсынуға дайын тұрғандай. Бұл шағын ғана ескерткіш бөтен елден келген бейтаныс жанды қазақтың қонақжайлығымен күтіп алатынын аңғартады. Қос мүсінге қараған сәтте ата-анаңыз бере алатын мейірімді сезінесіз. О баста осындай мақсатта тұрғызылған ескерткіш өз міндетін абыроймен атқарып тұр. Екінші теміржол вокзалының ғимаратын сөз етпес бұрын, орын тепкен мекенжайының тарихына бойлап көрелік. Вокзал ғимараты орналасқан қазіргі Абылай хан даңғылы бұрын коммунистік даңғыл. Оның алдында вокзал, Сталин және кейінірек Старокладбищенская деп аталған. Бұлай аталуының себебі Верный қаласы кезінде аумақта қалалық зират орналасқан. 1921 жылы сел тасқыннан соң бейіттер шайылып кеткен. Алғашында Алматы екінші темір жол вокзалы бұрынғы Красногвардейск трактында, яғни Сүйінбай даңғылында орналасуы керек болған. Алайда мемлекет және қоғам қайраткері транспорт инженері Мұхаметшан Тынышпаевтың ұсынысымен дәл осы тұста орналасуға шешім шығарылды. Осылайша екінші вокзал бұрынғы Старокладбищенская көшесіне, нақтырақ айтсақ, бүгінгі Абылай хан даңғылына көшірілді. Сондықтан Алматы 1 және Алматы 2 бекеттерінің арасында біріккен теміржол жолағы салынды. Алматы 2 теміржол бекетінің құрылысы 1936 жылы Харков Транспроект жобасы аясында басталды. Жоспарлау жұмыстарын Павел Галкин, Михаил Кудратцев есімді сол кездегі жергілікті сәулетшілер жасады. Ғимарат 1930 жылдарға тән классицизм стиліндегі сәулет ескерткіші саналған. Оны вокзалдың жоғары жағындағы адамдардың мүсінінен де байқауға болады. Вокзалға кіретін негізгі есікке басты акцент берілген. Есік жақтаулары жоғары бөлігіндегі кішігірім терезелермен ені бойынша теңестірілген. Құрылыс 1939 жылы аяқталды. жылы Алматы гипрогор мекемесі қайта өңдеу жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде интерьері өзгертіліп, сол жақ қанаты қосылды. Мәрмәр таспен безендіріліп, сыртқы қабаты жаңартылды. Еліміздің дамуымен бірге вокзал ғимараты 3-ші рет өңделді. Бұл ғимараттың салтанатына едәуір әсерін тигізді. 1984 жылдың қаңтар айында тұрғылықты сәулет ескерткіштері қатарына енді. Ал 2012 жылы күрделі жөндеу жұмыстары жасалды. Алдағы уақытта да ғимаратты қайта өңдеу жоспарлануда. Бір айта кетерлігі, вокзалдың түп төркіні воксал сөзіне пайда болған. Кей кездерде воксал деп те атаған. Бұл атау 1777 жылы Англияда қолданыста болған. 18-19 ғасырларда воксалдар көпшіліктің көңілін көтеретін ойын-сауық орталығы болып табылған. Осыған орай Лондондағы орталық саябақтың бірі воксал деп аталған. Сөйтіп алғашында ағылшындардан шыққан сөз кейіннен өзге тілдерде кеңінен қолданысқа ие болды. Алматы 2 Алматы қаласында орналасқан теміржол бекеті. Вокзал аумағында газет журнал сататын дүңгіршек, дәріхана, кәдесыйлар дүкені, пошта бекеті, ақпараттық бюро қызмет жасайды. Шығыс бөлігінде алдын ала сатылым билеттері, мейрамхана, күту залы орналасқан. Ал батыс бөлігінде сол күні қатынайтын пойыз билеттері мен жүк сақтау қоймасы орналасқан. Вокзалдың ішіндегі негізгі үлкен зал, күту залы болып табылады. Сондай-ақ мұнда билеттер сатып алуға болады. Дүйім жұртқа қызмет көрсететін орталық болғандықтан, мұнда адам жанына керек барлық қажеттіліктердің бәрі бар. Саяхат жасағысы келген жолаушы ең әуелі вокзалдан билет сатып алуды мақсат тұтады. Еліміздің қай қиырына барғыңыз келсе, ай, апта бұрын бір күн қалғанда, тіпті санаулы сағаттар қалғанда да билетті сатып ала аласыз. Дегенмен мүмкіндігінше ертерек алсаңыз, қаржы жағынан өзіңізге тиімді болады. Пойыз билеттерінде әртүрлі әлеуметтік жеңілдіктер қарастырылған. Мәселен, балалар мен ересектерге төленетін тариф екі түрлі. Сондай-ақ ғимарат ішінде жолаушылардың ауқаттанып алуына жағдай жасалған. Жолға шығар алдында не алыстан ары баршып келгенде аздап тыныстап, шай, кофе сияқты түрлі сусындармен шөліңізді қандыруға болады. Алматы екінші темір жол бекетінен республика бойынша Нұрсултан, Атырау, Шымкент, Петропавл, Маңғышлақ, Орал және тағы басқа бағыттар бойынша пойыздар жүреді. Ал алыс жақын шетелден Мәскеу, Новосибирск, Екатеринбург, Үрімші сынды елдерге баруға болады. Алматы темір жол вокзалы күндіз-түні қызмет жасайды. Мұнда жазды күндері 4000 адам сапар шексе, қысты күндері 3000 адам сапар шегіп тұрады. Перронға шыққанда кәдімгілей 9 жолдың турабын, сан түрлі жолды көресіз. Жолаушы осы жолдың біреуіне түсіп, қалаған бағытына сапар шеге алады. Адам тағдыры тәрізді пойыздың рельстері де сан тарау. Қайсысын таңдап қайда бағыт аласыз, ол өз құзырыңызда. Тек жолыңызда кедергілер мен бөгеттер болмаса жетіп жатыр. Темір жолда ерсілі-қарсылы ағылған пойыздардың тынымсыз тіршілік еткен адамдарға тынбастан қызмет көрсетіп жатқанын көргенде, сүйсініп, іштей дән риза боласыз. Алматы екінші темір жол вокзалының жер өткелінде тұрмыз. Жалпы мұнда 4 жол торабы бар. Сол арқылы пойыздар қызмет жасайды. Алматылайф бағдарламасының кезекті саны аяқталды. Келесі кездескенше сау-саламатта болыңыздар.